Ерте, ерте, ертеде бір ата мен әже болыпты. Бүгін ерекше бауырсақ пісіремін. Бір бауырсақты терезе алдына суытуға қояды. Ал бауырсақ домалап жатып, пештен шықтым аппақ боп, атадан да қаштым мен, әжеден де қаштым мен. Бауырсақ орманда домалап кетіп барады. Орманда қоян секіріп жүріп бауырсақты жолықтырады. Ей, бауырсақ, қайдан келесің? Тоқта, мен сені жеймін. Алдымен ән тыңда. Мен бауырсақ домалақ, пештен шықтым жып-жылақ, атадан да қаштым мен, әжеден де қаштым мен, сенен де қашамын, оп, оңай-ақ. Қашып кетеді. Оның домалағанынан қоян таппай қалады. Бауырсақ орманда домалап кетіп барады. Рр, тоқта! Уа! Мен саған ән айтамын, бірінші мені тыңдашы, сосын жейсің. Мен бауырсақ домалақ, пештен шықтым жып-жылақ. Атадан да қаштым мен, әжеден де қаштым мен, қояннан да қаштым мен, сенен де қашамын, оп оңай. Қасқырдан қашып домалап барып, бауырсақ аюдың алдына тап болады. Қарным аш. Мен саған бірінші ән айтып берейін. Мен домалақ бауырсақпын, пештен шықтым аппақ болып. Атадан да қаштым мен, әжеден де қаштым мен, енді сенен қашамын. Осылай аюдан қаша жөнеледі. Бауырсақ домалап барып, әдемі гүлдердің арасындағы түлкінің үйінің алдына домалап барады. Бауырсаққа түлкі жолығады. Қандай әдемісің, доп домалақ, мен сені жеймін. Мен саған бірінші ән айтып берейін. Жақсы, бастай бер. Бауырсақ домалақ, пештен шықтым жып-жылақ. Атадан да қаштым мен, әжеден де қаштым мен, сенен де қашамын, оп оңай-ақ. Жарайды, тыңда. Мен бауырсақ домалақ. Шап! Содан бері балалар білет. Мақтанба. Сене берме. Ақылды бол.